әр апта сайын «Өнер әлемі» бағдарламасы ел арна көрермендерін театр және кино саласының елеулі оқиғаларымен сүйіншілейді. Отандық киноиндустрияның құнды туындыларын, сахна сырларын, суреткерлердің сұхбатын да осы жобадан көре аласыздар. Бүгінгі шығарылымда Алматыда студенттердің бастау 8-ші халықаралық кинофестивалі өтті. Жыл сайын ұйымдастырылатын жас суреткерлер арасындағы дәстүрлі доданың бағдарламасы мен қатысқан туындылардың көркемдік деңгейі қандай болды? Соңғы «Мамонт» қойылымы алғаш рет сахнаға шықты. Павлодар қаласындағы премьера. Өнерге деген махаббат пен балалық арман жетелеген жас сценаристердің оқиғасы. Қазақ кино әлемінің жаңаша ойларға, тың тақырыптарға деген ұмтылысы күн өткен сайын арту үстінде. Болашақтың бағытын бағамдаған жастар буыны әлемдік кино өнерінің биігіне көз тастап жол бастауда. Алматы қаласында студенттер арасындағы 8-ші халықаралық «Бастау» кинофестивалі мәресіне жетті. Төрт күнге созылған іс-шара болашақ кино режиссерлердің қарымын байқатып, жастардың кино әлеміндегі еңбегіне баға бергендей болды. Жаңа толқынның шығармашылығына қолдау көрсетіп, осындай кинофестивальдердің өткізілуі әлбетте құптарлығыз. Әрине, қазақтың киносы мына қазіргі кезде даму процесі өте жақсы жүріп жатыр, бірақ та осындай кезде дұрыс мына сапалы көркемдік деңгейі жоғары фильмдерді таңдау ол осындай фестивальдар ауадай қажет. Сол себептен енді біз 8-ші рет осы бастауды өткізіп жатырмыз. Шет елдерден мына халықаралық кинофестивальдің басшылары келіп отыр. Олар осы киноны көріп, ертең біраз кинолар басқа әлемге танымал болып, талай-талай біздің осы бастаудан бастаған жастар қазір біздің кинода үлкен дәрежеге жетіп отыр. Бастау қысқа метражды фильмдер фестиваліне әлемнің 44 елінен 360 өтінім келіп түскен. Фестивальдің халықаралық әлеуетінің артқанын осыдан байқауға болады. Іріктеуден сүрінбей өтіп, негізгі бәсекеге іліккен қазақстандық жас киногер Самғар Рахымның туындысы Қазылар алқасының арнайы жүлдесіне ие болды. Бұл кинофестивал әрине біз сияқты жастарға өте үлкен жол ашады. Біз болашақта қалай кино түсіруге осы қадаммен басталады. Сол үшін бұл бастау деп аталады. Осында кинофестивал бізде қазіргі жағдайымызбен халыққа және жететін киноға әлі көп қадамдар басуымыз керек. Ал мынау бірінші қадамы. Бұл фестивал бізге өте қатты көмектеседі сол қадамға баруымыз. Халықаралық дәрежеде өткізілетін іс-шаралардың барлығы дерлік тартысқа толы болары хақ. Ұлт жоспарының қарым қабілеті, ілім-білімі, суреткерлігі сынға түсетін додада жеке шығармашылықтан бөлік елдің абыройы тұратыны да белгілі. Бәсекесі басым жарыстың тартысы да қызу өтеді. Бұдан бөлек тәжірибе алмасу, замандастар өнерімен танысу сынды жақсы тұстары да бар. Аталмыш шараға көршілес қырғыз елінен қатысып жатқан Арстанбек Дукуев те фестивальден мол сабақ алғанын айтып, ағынан жарылды. Анимациялық жанрдағы фильм әкелген оның негізгі мамандығы суретші. Осы орайда кино өнеріне деген қызығушылығы мен төккен тері оны қазақ жеріндегі дүбірлі додаға қосса керек. Мен фильмім анимациялық фильм. Бұл барозға белгілі қырғыз елінің ұлы жазушысы Шыңғыс Айтматовтың «Қылым қарттар бір күн» деген шығармасынан алынған. Өз білеміз, бұл қазақ талаларында болған оқиға, роман. Мен ошол маңқұрт жөнімді біраз өзімдің баяғы ішкі дүниемді болып жатқан азырдағы улан келеді ошол маңқұртшылық бойынша. Бұл дайым актуалды тема. Мен үшін ошон үшін бұл темада анимациялық фильм жасап көрейін деп әрекет қылып көрдім.
халықаралық фестиваль қазақстандық режиссер Шарипа Оразбаеваның «Мәриям» картинасымен басталды. Аталмыш дебюттік фильм кинематографисті көптеген жеңістерге жетелеген алғашқы қадамы болатын. Әйгілі Лакарно, Торонто, Пусан кинофестивальдеріне қатысқан туынды Европаның бір қатар елдерінде көрсетілді. Осы орайда «Мәриям» картинасының идеясы қандай? Бюджетсіз түсірілген бұл фильм несімен құнды дейтін сұрақтардың жауабын Шарипаның өзінен естігенді жөн көрдік. Бұл жерде 5 күнде түсірілген 6 адаммен. Сондықтан да бұл шынайы оқиғаға құрылған оқиғасы. Егер фильмді көрсеңіздер, ол жерде әйелді көресіздер, және оның тұрғылықты орнын көресіздер. Ол сол жерде, осы фильмдегі түсірілген жерде 7 жыл өмір сүріп, сол жерде 4 баласын дүниеге әкелген, және сол жерде ол өзінің әйел күйеуін жоғалтқан шын оқиға. Фестиваль аясында қазылар алқасы және фестиваль қонақтары жас киногерлердің кәсіби білім алуы мақсатында түрлі шеберлік дәрістерін өткізді. Бұл жастарға деген үлкен мүмкіншілік. Бұл орайда енді Темірбек Қаралы Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының ұжымының басшылығының атынан біз әрқашан қолдауға дайынбыз. Қаншама жетістіктерге жеткен жастарды көреміз деген ниеттеміз. Және оның ішінде сол халықаралық кинофестивальдерге жолдама алатын біздің жастарымыз көп болса екен деген ниетіміз бар. Тек қана шығармашылықта шабыт тілейміз. Айтары бар, ойлы, тұшымды дүниелеріміз көп болсын деп тілек айтыңдар. Режиссура немесе операторлық өнер мамандықтарында оқитын студенттердің оқу бағдарламасында міндетті түрде фильм түсіру жұмысы бар. Олардың сәтті шыққан курстық, дипломдық жұмыстарымен кинофестивальдерге қатысуы да заңды. Осы орайда белгілі кинотанушы Баубек Нөгербек айтулы фестивальдің берері мен қазақ киносының деңгейі хақында өз ойын ортаға салды. Енді барлығы жастардан басталды ғой. Жастар ол болашақ. Олардың мүмкіндіктері, оларға деген қамқорлық бір жағынан. Фестиваль өткені айтам ғой, олар түсірет, оларды бар бе, оқу бағдарламасында міндетті түрде олар түсірет фильмін. Енді бірақ олар көрсеткенде мүмкін өзінің тобына көрсетеді, әрі кетсе енді бұлай бірнеше 20-30 адам жиналып мүмкін көріп талқылау мүмкін. Фестиваль соның бәрін қамтамасыз етеді. Мысалы аудитория болады, кинозал, оның үстіне үлкен зал, басқаша сезім. Қазіргі таңда Қазақстанда фильмдердің даму үрдісі кеңінен қарқынды түрде дамып жатыр. Әсіресе коммерциялық мынандай ойын сауық жанрлық осындай жеңіл фильмдер әрине көбейіп жатыр. Бірақ сіздердің байқасаңыздар, жалпы техникалық деңгейі өсті фильмдердің. Дыбыс жағынан алсақ, операторлық жұмысы, визуалды тұрғыдан. Бірақ кішкене бізде мазмұн, контент жағы тақсаңдап келеді. Бастаудағы маңызды шаралардың бірі халықаралық кино мектептер қауымдастығына жаңа мүшелерді қосуға қатысты меморандумға қол қою рәсімі. Биыл оған Ресейдің, Арменияның және Непалдың 3 кино мектебі мүшелікке кірді. Фестивальдің тарихында алғаш рет қысқа метрлі фильмдермен қатар дебюттық толық метрлі картиналар да бақ сынады. Аталған бағдарламаға Еуропа мемлекеттері, сондай-ақ алыс жақын шетелдерден ондаған толық метрлі фильм қатысқан. Ертіс Баян өңіріндегі көзқарақты көрерменге соңғы мамонт қойылымы ұсынылды. Туынды қоғамдағы көралмаушылық, қатыгездік пен ел ішіндегі алауыздықты сипаттайды. Спектакльде жер бетінде қалған соңғы алып денелі жануардың мүшкіл халі суреттеледі. Жырақта өмір сүріп жатқан мамонтқа бит, қандала, таскене және бүрге келіп қанын сора бастайды. Тойынып алған төрт паразит бір-бірімен соғысады. Қойылымда әлдінің әлсізге әлімжеттік көрсететін эпизодтары шебер суреттеледі. Шығарма авторы қансорғыш жәндіктердің тайталасын, тақ үшін таласын тамаша жеткізе білген. Мамонт рөлін ерен еңбегі үшін медалінің иегері еліміздің мәдениет қайраткері Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театрының әртісі Сейітжан Тәжібаев сомдайды.
Естеріңізге сала кетейік, актер Ертіс Баян өлкесінде алғаш театр шымылдығы түрілгеннен бері аянбай еңбек етіп келеді. Бұл өте ауыр қойылым, оны көрерменге жеткізу үшін көп іздендім дейді сахна шебері. Сарайдың бас қазынашы деп тағайын. Актерлік құрамға тоқталсақ, аталмыш қойылымда театр әртістерінің барлығын көруге болады. Басты рөл екеу – Бүрге қаған мен Мамонттың бейнесі. Актерлерге жәндік бейнесін кеңінен ашу қиынға соқса керек, себебі фантастика жанрындағы мұндай спектакльдер аталмыш театр сахнасында бұрын-соңды қойылмаған. Осы орайда театр сыншысының заманауи бағыттағы туындыға қатысты пікірін тыңдауға асыққанымыз рас. Ойындарын жақсы қабылдадым. Өзім театр сыншысының мамандығым. Театр сыншысы ретінде актерларға берер бағам оң. Әрине көш жүрегіле түзеледі деген бар. Әлі де жетіспей жатқан шикілеу жерлері бар. Ол иленіп актердің бірінші санасында пісу керек. Актердің ол жаңа болмысында қайнау керек. Бұл мысалы қазір сізде 4-сін ғана көріп отырса, алдағы уақытта бұл әлі өте иленіп, халыққа мейлінше қол жетеді деген ойдамын. Соңғы «Мамонт» спектакліндегі жағымсыз кейіпкер Бүрге қағанның рөлін сомдаған Абзал Жақып өз жұмысына көңілі толмағанын айтты. Бір рет жәндікті сомдағаннан мың рет адам бейнесін сахналаған әлде қайда оңай дейді актер. Халық өз бағасын бере жатыр, бірақ менің көңілім әлі шыға қойған жоқ бұл. Өзінің деңгейіне әлі жеткен жоқ. Өйткені бұл әлі ізденісте жүретін, әлі зерттейтін рөлдердің бірі. Бүгінде кішкене қиындау, сондықтан әлі көңілім толмайды. Осы спектакльге 1.5 ай уақыт соны Алматыдан келіп дайындық болды. Таңнан кешке дейін, таңертең түске дейін түсті, сосын кішкене 1-2 сағат уақыт демалып алып, тамақтанып алып, кешкілік тағы да репетициялар, кешкі репетициялар болды. 1.5 ай уақытта әртүрлі күнде репетиция әртүрлі жүрді. Образдарға тоқталсақ, мысалы бір күні басқаша болады, ойналады, екінші күні басқаша. Күнде ол өзінің задачасын беріп отыр, тапсырмаларын. Сосын көбінесе олар өмірді актерларға кішкене өздеріңіздер деп тапсырманы береді. Сосын күнде мысалы біресе түйе қылып келесің, біресе бие қылып келесің. Әртүрлі сол 1.5 ай уақыттың ішінде күнде өзгеріске ұшырап отырды. Соңғы бір 2-3 күнінде тоқталып осылай болады. Соңғы «Мамонт» спектаклінің қоюшы режиссері Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының белгілі актері режиссер Данияр Базарқұлов. Ал туынды драматург Асылбек Ихсанның қаламынан шыққан. Айта кетейік, фантазиялық пьеса осыдан 5 жыл бұрын қағаз бетіне түсірілген. Бірақ ешбір режиссер сахналамаған көрінеді. Себебі күрделі образдарды ашу, әртістердің костюмі мен сахналық реквизиттер дайындау оңай дүние емес. Ал Асылбек Ихсан бұл туынды Ертіс Баян өңірінде сахналанғанын естігенде таң қалған екен. Себебі режиссер театрдың қалыптасқан дәстүрлі әдісін саналы түрде бұзған. Жаңа леп енгізді десек те болады. Мен үшін тосын қойылым болды. Қазақтың енді театры көнер дамыған ғой, режиссурасы дамыған. Сөйте тұра, Данияр бір көптеген қалыптасқан бір театрдың дәстүрлі әдістерін бұзған, саналы түрде бұзған, бір жаңашыл композициялық жағынан да, мұны образдарды беру жағынан да, спектакльдің образы, характерлерін беру жағынан да, астарлы сахнаның астарлы тілін тапқан деп. Кейбір мысалы тұрмыс үй жағдайлар емес, мысалы анау ілігін тұрған ащы шек сияқты сахнада ұзын-ұзын қызыл түтікшелер, жаңтыған бұл мамонттың, паразиттер сорып атқан мамонттың қаны, қан тамырлары. Сол сияқты театр тілінде айтқан находкалар Даниярда көп екен. Режиссер Данияр Базарқұлов соңғы «Мамонт» арқылы қазіргі қоғамның келте тұсын көрсеткісі келгендей. Дүние жүзіндегі қақтығыстар мен билік үшін талас және парақорлықты айыптайды. Олардан арылудың жолын іздейді.
мамонт дейтін бұл қарап отырсаңыздар, қойылымнан жердің бейнесін көруге болады. Біз жерді жұлым-жұлым ғып, адамдар тескілеп, қалай болса солай ойына келген істеп жатқандығы. Жердің барған сайын ерозияға ұшырап, жердің қартайып бара жатқандығы ол мәселені де көруге болады. Және де осы жаңағы қойылым арқылы режиссердің жердің қадір кеткендігі жаңағы әр адам жерді жұлып-жұлып өз қалауынша пайдаланып жатқандығы оның бір ортақ жүйедегі ортақ келісімнің жоқтығында осы режиссер баса қамтай кетті. Көрерменге жол тартқанға дейін талай сарсанға түскен қойылым өз жемісін беріп, көрермен тарапынан оң бағаға ие болды. Сан саланы қам дейтін шығарма залға келген халықтың жүрегін жібіте білді, ой салды. Ендеше Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театрының репертуарына енген заманауи көзқарастағы спектакльді тамашалап, рухани азық алғыңыз келсе, театрға келіңіз. Олардың есімін естігенмен өзін көрмегендер көп, бірақ ішкен асымызды жерге қойып, сол мамандардың қаламынан туған туындыларды тамашалауға асығамыз. Тереңдігі түпсіз деректі жобалар, шиеленісті оқиғалары мен тәнтететін телехикаялар мен фильмдер сценаршылардың еңбегінсіз іске аспасы анық. Сөз еткелі отырған тақырыбымыз экранның ар жағында қызмет ететін кәсіп иелеріне арналады. Олар шаршы алаңда белдесіп, білектің күшімен мыңды жықпаса да, қайталанбас идеяның арқасында көпті таң қалдыра біледі. Кезгелген туындының сәтті шығуы дәл осы сценаристерге байланысты. Жүрек қаламаса, бұл мамандықты екінің бірі меңгере алмайды. Шыңғыс пен Мәлік осының айқын дәлелі. Екеуі де қаржыгер бола тұра, шығармашылыққа бет бұрып, қаламын серік еткен жандар. Я закончил. Мен 5 жыл бойы қаржы саласы бойынша білім алдым. 3 жыл кәсібімді нәсіп еттім. Алайда жұмысым өзіме ұнамады. Шығармашылықпен айналысқым келді. Сөйтіп кино және телевизияға бет бұрдым. Көзді ашып жұмғанша уақыт зымырап өте шықты. Сценарист болып жүргеніме 4 жылдан асыпты. Осы уақыт аралығында бір телевизиялық жоба, 2 телехикаяның сценарийін жазып шықтым. Және де халықаралық кинофестивальге қатысқан 2 қысқаметражды жобаға атсалыстым. Участвовали в международных кинофестивалях. Мәлік те Шыңғыс секілді кинематография саласында еңбек етіп жүр. Бала күнінен ол шығармашылыққа құштар болып өсті. Тіпті мектепте оқып жүріп, спектакльдерді қойған. Өзі де сонда ойнаған. Қаржы саласы бойынша білім алса да, бала күнгі арманы оны адастырмай, өнер жолына келді. Интерес кинематограф. Ес білгелі кинематографияға қызықтым. Алайда тұрақтылықты қаладым. Сөйтіп қаржы саласын таңдадым. Мамандығым бойынша жұмыс істедім, табыс таптым. Бірақ ішкі жан дүнием оған қанағаттанбады. Үнемі шығармашылыққа қарай ұмтылып тұратынмын. Қазір Шыңғыспен бірлесіп жұмыс істеп жатырмын. Бірнеше жобаны бітірдік. Алдағы уақытта тағы да жаңа туындыларды жарыққа шығарамыз. Я, еңбек етемін деген адамға жұмыс әрдайым табылады. Шыңғыс пен Мәлік бұған көз жеткізгелі қашан. Жас сценаристер өз кәсібіңе адалдық пен ынтаң болса жеткілікті дейді. Әрине, бастапқыда бірақ қиындықтар мен кедергілерді жеңуге тура келеді. Жігіттер идеяларын іске асыру үшін түрлі жобаларда бақ сынап көрді. Мәселен, жуырда ғана кинематографистерге арналған байқауға қатысып, бірден 3 жобаны ұсынды. Енді жеңістен үмітті. В нашей стране, да. Біздің мемлекет өз ісін енді бастап жатқан кинематографистерге қолда көрсетіп отыр. Мен тіпті осында мемлекеттік бағдарламаның арқасында өзіме ноутбук те сатып алдым. Жалпы, біздің елде кино өндіріс саласымен айналысуға мүмкіндік бар. Мәселен, маусым айында кинематографистерді қолдап, олардың идеясын іске асыруға инвестор тауып беретін байқауға өз жобамызды ұсындық. 99 туындының ішінен ең үздік деген 10 жоба іріктеліп алынды. Соның арасында Мәлік екеуміздің сценарийіміз де бар. Бұл үлкен жеңіс. Полнометражды кино. Елімізде Шыңғыс пен Мәлік секілді арманның жетегінде жүрген жастар жоқ емес. Олардың бәрі бірдей өздерінің шығармашылық қырларын сынап көре алады. Тіпті өзі жазған сценарийдің желісі бойынша фильмде түсіруіне мүмкіндік бар. Я, дәл солай, сіз жаңылыс естімедіңіз. Былтырдан бастап бізде де шетелдегідей питчинг ұйымдастыру дәстүрге айналды. Мұндай кездесулерде сценарий авторлары мен продюсерлер, режиссерлер бас қосады.
талапты жастар көкейінде жүрген жобаларын ауызша немесе визуалды түрде таныстырады. Сол арқылы өз жобасына инвестор іздейді. Основная проблема была на. Ең басты қиындық қолдау табу. Тек қаржылай ғана емес, техника түрінде немесе білгенімен бөлісетін мамандармен танысу. Себебі кино түсіруді енді бастаған адамдар оның қыр-сырын жақсы біле бермейді. Қыруар қаражаттың болуы маңызды емес. Бастысы кино өндіріс саласында тәжірибесі бар, кеңесімен бөлісетін, техниканы қайдан жалдауға болатындығын айтып көрсететін жанашыр адамның болуы маңызды. Тіпті сенің фильміңе тегін түсетін актерлерді де табуға болады. Сол үшін біз осындай қор құрдық. Келушілер өте көп. Өз жобаларына қолдау тауып жатқан сценаристтер де баршылық. Найти тех людей, с кем делать кино. Питчинг ұйымдастыру елімізде енді қолға алынып жатыр. Ал шетелде мұндай басқосулар үйреншікті үрдіске айналғалы қашан. Мәселен, ақш кинематографистерді қолдауға ерекше назар аударады. Ол жақта бұл сала экономиканың бір тармағы ретінде қарастырылады. Нәтижесінде Америка фильмдері бүгінде әлемдік нарықты жаулады. Онда 2 миллионнан астам адам кино өндіріс саласында қызмет етеді. Әрине, Қазақстан әзірге мұндай жетістікпен таң қалдыра алмайды. Бірақ бізде де соңғы жылдары бұл сала ерекше қолдауға ие болды. Тіпті биыл арнайы заң қабылданып, ұлттық киноны қолдау орталығы құрылды. Сіз білетіндей, осы биыл 3-ші қаңтарда елбасымен қолдауымен кино туралы заң ұсынылды. Сол заңда біздің орталығымыз құрылды. Ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығы. Ең бірінші мақсаты осы орталықтың ең алдымен осы ұлттық фильмдерді қаржыландыру. Екіншіден осы Қазақстанда түсірілген фильмдерді халықаралық фестивальдерге апару, соларды сол жерде көрсету, сол фильмдерді. Үшіншіден осы жас мамандарды оқыту. Оларды шетелге апарып оқытқызу, немесе шетелден мияқта алып келіп мамандарды мияқта оларды оқыту. Сонымен белгілі болғандай қордың басты міндеті кино саласында еңбек ететін мамандарды мемлекеттік қолдау тәртібін жеңілдету, бармақ басты көз қысты әрекеттердің жолын кесу. Бұл ретте орталық төрағасының орынбасары 2019 жылдың маусым айында өткен питчингтің нәтижесімен бөлісті. Осы орайда 18 жоба қолдау тапқан екен. Оның екеуі Қазақфильм киностудиясына тиесілі. Қор байқау кезінде жоба авторларының атағына емес, еңбегінің сапасына қарай мән береді. Басты талап ұсынылған туынды жоғары деңгейдегі көркем шығарма болуы қажет. Бұл еңбектерді сарапшылық кеңес сүзгіден өткізеді. Оған бұл саланың білікті мамандары мүше. Шыңғыс пен Мәліктің еңбегі осындай қатаң іріктеуден өткеніне қарағанда, тәжірибесі аз сценаристерге де байқауда бақ сынауға болатындығына еріксіз сенесіз. То есть это не преграда, значит, для. Жастардың питчингке қатысуына кедергі жоқ. Біз қысқа метражды кинолар мен дебюттік фильмдерге де көңіл бөлеміз. Егер сен өзіңді режиссер, продюсер немесе сценарист ретінде танытқың келсе, онда дебют категориясы бойынша бақ сынап қаржыландыруға ие боласың. Бұл толыққанды кино түсіріп, келесі питчингке режиссер ретінде қатысып, өзін танытуға мүмкіндік береді. Достигать каких-то целей. Мне тяжело давать прогнозы. Маған бүгінгі киноның даму үрдісі жайында болжам айту қиын. Дегенмен даму қарқыны байқалады. Мәселен, осыдан 5 жыл бұрын прокатқа 20 қазақстандық фильм ұсынылса, қазір әр апта сайын жоқ дегенде бір фильм шығады. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Это очень круто. Иә, сарапшының сөзімен келіспеу мүмкін емес. Бүгінде отандық фильмдерді көру үшін кинотеатрға арнайы баратын буын қалыптасты. Бұл дегеніміз елімізде кино өндірістің аяқ алысы жаман емес дегенді білдірсе керек. Сапалы дүние жасау үшін қалтаның қалың болуы да міндетті емес. Мықты идея мен құлшыныс болса жеткілікті. Кинематографистер сүйенетін арнайы заң қабылданды. Кино өндіріс саласын қолдау қоры құрылды. Бастысы жоспар айқын, енді нәтижесін күтейік. Көзі қарақты көрерменге өнер әлеміндегі тыңнан түрен салған туындылар туралы ақпараттарды ұсындық. Ендеше ел арна қосулы болсын.